Екібастұздың жылу жүйесінде апат болғалы 9 тәулік өтті. Әлі де болса 11 көпқабатты және 70-те жер үй тұрғындары тоңып отыр. Жергілікті билік жылудың жертөлелерге жеткенін айтады. Ал Екібастұздағы жылу орталығының жыларман күйін айтып жазда президентке үндеу жасаған павлодарлық қоғам белсендісі Қасым Жомарт Тоқаевқа тағы бір мәлімдеме жолдады. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы тарқатады. 9 сутки мы без тепла. Сейчас и света нету. 9 күн бойы тозак көріп, жылусыз қалған Екібастұздықтар ашынғаннан жағдайларын әлеуметтік желіде ашық айтуда. Әкімдіктің мәлімдеуінше, қазір қалада 11 көпқабатты және 70-ке жуық жер үй тұрғындары тоңып отыр. Ол үйлердің жертөлесіне жылу жеткенін айтады. 11 көпқабатты үйдің әр подвалына жылу бірліктеріне жылу жеткізілді. Қазір циркуляция бар. Келесі біздің алдымызда тұрған міндет бұл үйдің ұстайықтары мен пәтерлердегі әр регистрге жылуды жеткізу болып табылады. Тұрғын үйлерге жылуды толықтай беріп алған соң ғана әлеуметтік нысандар мен коммерциялық ғимараттарға көшпек. Қазір Екібастұзда желіні қалпына келтіру жұмыстарына еліміздің 7 кәсіпорнынан 1000-ға жуық маман жұмылдырылған. Ал жаздың күні Кеншілер қаласында жылу орталығының мүшкіл қалын айтып, күрделі жөндеу жасамаса биыл қыста апат боларын болжап, президентке дабыл қаққан қоғам белсендісі мемлекет басшысына тағы бір үндеу жолдады. Господин президент, я обращаюсь к вам. Президент мырза, мен сізге кезекті рет үндеу жолдайым. Адам төзгісіз жағдайда күн кешіп жатқан Екібастұздықтарға жедел көмек көрсетуіңізді сұраймын. Ол үшін біріншіден резервтік қордан 5 миллиард теңге бөліп оған апаттың зардабын жойып, желіні және пәтерлерді қалпына келтіруге жарлық шығарыңыз. Екіншіден Клебанов басқаратын компаниядан да 5 миллиард теңге бөлуді талап етіңіз. Сондай ақ қоғам белсендісі Екібастұзға көмек ретінде ірі кәсіпорындар мен жекелеген жомарттардан аударылатын ақшаларды басқаратын үкімет жанынан арнайы қор құруды ұсынады. Айтпақшы, зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру шығынын Екібастұз жылу орталығының құрылтайшылары көтереді. Зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру шығынын Орталық Азиялық энергетикалық корпорациясы мойнына алады. Одан басқа қайырымдылыққа келіп жатқанда қаражаттар бар. Тұрғын үйлерден бөлек апат кезінде зиян шеккен шағын және орта кәсіп те бар. Олардың да бизнестерін қалпына келтіруді жылу беруші компанияның мойнына ілген. Ол үшін жедел штабқа жүгіну қажет. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысынан.